Ұлттық тестілеу орталығының директоры үшін мектеп түлектері мен олардың ата-аналарының сұрақтарына жауап бермеу қиынға соқты. Абитуриенттер мен олардың ата-аналары бірыңғай ұлттық және кешенді тестілеулерден жоғары бал жинаса да білім гранттарын иелене алмай қалғандарына наразы. Біздің министр айтқандай, алтын белгі привилегиялар жоқ деген. Мысалы, сол халықаралық олимпиадаларда, халықаралық әлде республикалық олимпиадалардан алған адамдар, олардың да привилегиялар жоқ деді. Сол себептен менің ойымша, мен сол 116 балмен грантқа бара аламын деп ойладым. Сол себептен былай гранттың тізімін қараған кезінде 103 балмен шыққандар бар, 104 балмен шыққандар бар. Менің мамандығым бойынша, яғни экономикадан 72 балмен грантқа түсіп отыр. Мен 131 балмен түспей отырмын. Оған өте қатты таң қалып отырмын. Мен негізінен СДУ Сүлейман Демирел университетіне түскім келген еді. Енді анда оқуы 1 200 000 ақшасы. Енді оған түсе алмаймын. Өз қалаған мамандығыммен мүлдем ешқай жерге бармайтын шығармын. Мектеп түлектері мен ата-аналар білім гранттарын тағайындауда алтын белгі иеленгендердің жеңілдігін алып тастауды сұрайды. Білім министрлігі жоғары білім департаментінің директоры Гүлзат Көбенова бұдан бұрын білім гранттарын тағайындауда алтын белгі иелері өзге оқушылармен теңестірілетіндігі жөнінде әңгіме болғандығын растады. Бірақ оның сөзінше бұл әзірге тек заң жобасы деңгейінде тұр. Вопрос таков, что да, действительно, министерство работает над этим вопросом. И вот это равенство, которое вы хотели и о котором вы говорите, оно уже у нас предусмотрено законопроектом. Білім гранттарын тағайындайтын ұлттық тестілеу орталығының директоры Рамазан Әлімқұловтың айтуынша, олар қолданыстағы заң бойынша жұмыс істеген. Но по закону алтын белгі имеет преимущественное право. Это закон, это действующее законодательство. Мы не имеем права нарушать законодательство. Уважаемые коллеги... Министрлік өкілдері ашулы топтың арыздарын қабылдап, әрқайсының білім грантын ала алмай қалғанына байланысты түсініктеме беретіндерін айтып кете барды. Мәдибек Мағамбет, Азаттық ТВ.